Қош келдіңіздер, ақсақалдар, аталар, апаларымыз. Сіздер сондай күшті, мейірманды, андай бір қабағын түйінетін, сондай бір құдалар ретті кездеседі. Мен күнде тойда жүрем ғой. Кейбір құдалар осы құдағиып, өзіңіз де тойда жүресіз ғой. Кейбіреулер қабағын түйіп алып, я тамақ ішпей, я сок ішпей, өзі қатайып отырады. Бірақ сіздер сондай күшті екенсіздер. Ең бірінші сіз алдыға шығыңыз. Аружанның анасына бір шапалақ соқпайықшы. Главный құдағиымыз. Құдағиым қасына бар, құдағиым қолынан ұста, қолынан ұстап ал, әнжақаттарымдар, вот екеуің тыныш жүріңдер. Вот екі баланың бақытты болуы екеуіңізге байланысты. Солай емес па? Құдағи тату болса, жастар қайда барады дейсің. Сосын енді, көке, өзіңіз бастап кепсіз ғой. Мына біз рұқсат берсеңіз, бүгін мына бала мен келіннің тойы ғой. Вот тілекті отырып ап, әмен деп іштен айтып отырса жететін шығар. Тұрмай ақ қойсыншы, бәрі төртте тұрған жұмыстар ғой. Сондықтан жастар отыра беріңіздер, иә. Санжа, сосын мынандай бар менде. Тортты кескізіп, ортаға мамаларды шақырып, мә, мә деп белгімен тықылатпаймын сразу айтайын. Жақсы ма? Тортты өздерің кесесіздер. Оның орнында ана құйрық бауыр деген салттары бар өздерінің. Бауырдай бауыр болайын, құйрықтай сондай ұшқансын. Құрметті ақша.